Сонымен, құрметті достар, біз өткен сабақта 2D анимацияны жасауға арналған бағдарламаларды қарастырған болатынбыз. Бүгін сол сабағымыздың жалғасы, бірақ та 3 өлшемді анимацияны жасауға арналған бағдарламаларды қарастыратын боламыз. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен бірге Ара Академиясы. Бірінші бағдарламамыз Maya деп аталады. Оның негізгі функционалына тоқталатын болсақ, оның ішінде қатты жұмсақ денелерді, көптеген кейіпкерлерді модельдеуге болады. Сонымен қатар оларға текстура беруге, ригтеуге және де олардың анимациясын жасауға жақсы қолайлы жағдайлар жасалған. Maya бағдарламасы бұрыннан бері өндіріс стандарты болып қалыптасқан. Оның олай болуына бірінші себеп, жоғарыда айтқан кең функционал болатын болса, екіншіден ол бірқатар шетелдік өнер академияларында немесе жоғары оқу орындарында кәдімгі пән ретінде үйретіледі. Бағдарламаның екі бірдей түрі бар. Біріншісі оқушыларға арналған болса, екіншісі осы салада жүрген кәсіби мамандарға арналады. Сонымен қатар бұл бағдарламаны үйрететін ғаламторда көптеген видео сабақтар да баршылық. Атақты режиссер Джеймс Кэмеронның Аватары және де Майкл Бейдің трансформерлері, бәріміз сүйіп көретін Ice Age, Frozen, Moana, Zootopia сияқты фильмдер. Оған қоса жақында әлемді бір шулатқан Riot Games пен Fortish студиясының Arcane сияқты туындылары дәл осы Maya бағдарламасында жасалған. Енді Mayaның кемшіліктеріне келетін болсақ, Mayаны қолданушы адамдардың бір ауыздан айтатын екі кемшілігі бар. Біріншісі ол бағдарламаның күрделілігі болса, екіншісі қалта көтермейтін қымбат бағасы. Келесі тоқталатын бағдарламамыз Blender. Blenderдің ерекше тұсы ол анимациялық фильмді өндіруге арналған завод сияқты. Дәл Maya'дағыдай Blenderдің ішінде де мүсіндеуге, текстура салуға, сүйек салуға, анимация жасауға, шейдингпен, жарық көлеңке, монтаж, композитингпен айналысуға да болады. Оған қоса Blenderде өзіне ғана тән Cycles және Eevee деп аталатын екі рендер қозғалтқышы бар. Олардың көмегімен біз жасап отырған жұмысымыздың соңғы нәтижесін дәл осы уақытта қарай аламыз. Және Blenderдің басқалардан үлкен бір ерекшелігі, мұнда 2D анимация жасауға арналған арнайы жұмыс кеңістігі бар. Grease Pencil деп аталады. Ол жерде біз алдын өтіп кеткен сабақтарымыздағы дәстүрлі анимацияны және сонымен қатар катаут анимацияны бірдей жасай аламыз. Бағдарламаны жасаушылардың ең басты мақсаты ол қазіргі нарықтың барлық сұраныстарына жауап беретін заманауи әрі тегін бағдарлама жасау. Сондықтан Blender жыл сайын жаңарып отырады. Және Blenderдің көмегімен коммерциялық жобаларды атқаруға болатын дәлелдеу мақсатында әрі өндіріс барысында бағдарламаның кемшіліктерін толықтырып отыру үшін 2005 жылдан бастап Blenderді өндірушілер қысқа метрлі анимациялық фильмдер түсіруге шешім қабылдайды. Осының арқасында Blenderдің тек функционалы өсіп қана қоймай, ол тұрақтанып, қолдануға өте ыңғайлы бағдарлама бола бастады. Оның қатысуымен Сэм Рэймидің атақты Spider-Man, Golden Compass, Life of Pi фильмдері және де Next Gen, сонымен қатар I Lost My Body анимациялық фильмдері жарық көрген. Сонымен, осы және өткен сабақта біз сендермен анимация жасауға арналған кейбір бағдарламалармен таныстық. Нені таңдау керек? Барлығы өзіңнің біріншіден мақсатыңа, екіншіден қандай жобалармен айналысқың келетініне байланысты. Өндірістік стандартқа сай болам, көпшілікпен бірге жүрем десең, саған Maya дұрыс. Ал егер жаңашылдыққа талпынып, шығармашылық еркіндікті қаласаң, онда саған Blender жақсы көмекші болады. Тағы да бір ескере кететін зат, біз сендермен өткен бағдарламалардың барлығы, көптеген бағдарламалардың кейбіреулері ғана. Сол себепті тек қана бұлармен шектелмей, басқаларына зерттеп, үйренуге талпыныңдар. Ал енді осыған дейін өткеніміздің барлығын іс жүзінде қолдану үшін бізге анимация негіздерін жақсы білу керек. Сол себепті келесі сабақта біз аниматорға пайдалы кітаптармен танысатын боламыз. Біздің сабақтар сендерге ұнаса, пайдалы болса, міндетті түрде арнамызға тіркеліп қойыңыздар. Барлық анимацияға қызығатын достарыңызбен бөлісе жүріңіздер. Келесі сабақта кездескенше.